Мен 20 жылға жақын квартирада жүрдім, 3 баламен. Неше түрлі квартираларда отырдық. Салқын да болды, сиырс та болды. Қызылордада мен 1 класстан 5 классқа дейін квартирада тұрдық. Жер үйде тұрдық, от жағатын үйде. Басында газ болған жоқ қой Қызылордада. Сол кезде неде, благостройкада от жақтық. Содан кейін мама Астанаға көшіп келдік осында 2014-те. Сол кезде неде, вокзал жақта, депо деген районда бір 8 март деген көшеде тұрдық, жер үйде. Біз всегда от жағамыз, қыстың күні салқын болады, бірақ сонда сырысный болды анда. Сосын ол жақтан көшіп кеттік, сосын қарындасым ауырғаннан кейін. Сырыстан ауырады ғой кішкентай бала. Ол кезде қарындасым 5-те ме болды. Көп біраз үйлерде тұрдық, общежитиеларда тұрдық. Астана суық, соны үй суық болған кезде неше түрін өтті басымыздан енді. Көкталда тұрдық. Сосын сол Көктал районының арасында 4, 5, 6 жақты квартирада тұрдық. Содан кейін мен деген мектептен мектепке көшіп жүре бердім. 1, 2, 3, 4, 5, 7 мектеп ауыстырдым. Кішкентай кезімізде біреудің үйінде тұрамыз ғой, квартирада тұрамыз ғой. Мен ол кезде 4 оқимын ба, ана үйдің ағаштарын сындырып қоямын. Сол кезде сол себептен де көшіп кететін болдық үйден, бұзық болдық қой. Шулап жүрдік біз деген. Ағам екеуміз күнде ойнап, шулап, айқайлап, типа солай айтты да. Тыныштық бермейсіңдер деп, көшіңдер деп айтты. Сондай болды. Нағашылармен көп араласамыз ғой. 9 жасымда пападан ажырасып кетті. Содан бері араласқан жоқпыз әлі. Мен өзім хиджама жасаймын Астанада. Орал қаласынанмын. Біз өзіміз 7 ағайындымыз, мен 7-шісі боламын. Астанада енді болашақ бар, балаларымның болашағы бар деп Астанаға келдім. Екі мың он тоғызыншы жылғы майдың он үшінде кооператив Ройға бардым. Барғанда Арген Орынғалиевичпен түсіндірді, маған айтты, осылай осылай деп. Содан мен сол жерде договорға бірден отырдым. Өзіме сендім. Сенімді болдым, кооперативқа да сендім. Содан договорға отырып, сол күннен бастап ай сайын нелерін салып отырдым, ұсыныстарын. Мен айттым сосын мамаға, өтірік болар мынау басында. Может, лақтырып кетеді деп басында ойладым да, енді сондай ой болды да. Содан кейін жоқ, лақтырмайды. Тіркелдім мен деген, ай сайын салып отырамыз енді. Жарайды деп көмектесейін деп стипендияның жартысын беріп отырдым мен. Менде ол кезде 16 мың болды. Содан кейін бір екі айдан кейін 21 мыңға өсті ғой, қазір 21 мың теңге. Сосын көмектесіп отырдым мамаға. Мен бірінші Аллахқа сендім, сосын өзіме сендім, сосын ол мен ешқандай күмән болған жоқ менде. Ондай. Осындай кооператив бұрын мен мектепте оқып жүргенде болған. Әкем осындай кооперативтен суды деп ақша алып үй салған. Сол Аргеннің айтуы бойынша, сол түсіндірген бойынша мен солай не қылдым да, оған сендім. Көшіп жүре бермейсің де, енді бір жерде тұрақталып тұрамыз деп. Сондай ой болды. Көшіп қона бергеннен де шаршап кеттім да, сосын бір жерде тұрақталып тұрған жақсы деп ойладым. Сондай болды. Квартирді өзіңіз іздейсіз дегенде мен осындай жылы үй іздедім. Осы Арнасай 7 көшесінен осындай жылы үйге қол жеткіздім. Қуанышта болдық. Балаларым одан сайын менен де қуанды да. Мен қуанам ба деген балаларым Осы үйге келген кезде, осы үйді алған кезде өте қуанышты болды. Арген мырза, Алла риза болсын. Бала шағасы аман, үй іші сау болсын. Аргенге рахмет көп-көп, Әсемгүлге рахмет, аналарына олардың рахмет. Осындай ұл қыз тәрбиелеген өте көп-көп рахметімді айтамын. Альхамдулиллах, шүкір, мен бақытты әйелмін, 3 баланың анасы. Өзімнің өз баспанам, квартирам бар, жұмысым бар.